Ақтауда әйелін аяусыз соққыға жыққан тұрғын қамауға алынды. Ол үйінің кіреберісінде балаларының көзінше әйелін ұрған. Полицейлер ер адамның жеке басын анықтап, нәтижесінде күдікті ұсталды. Облыстық полиция департаментінің мәлімдеуінше аталған жағдай бойынша тергеу жұмыстары басталды. Күдікті ұсталып, Ақтау қаласы полиция басқармасына уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қылмыстық іс қозғалды. Тергеу мүддесі үшін өзге ақпарат жария етілмейді.